Жыл басынан бері 140-қа жуық қылмыс бейне бақылаудың көмегімен ашылды. 8500-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, 6000-ден аса жол қауіпсіздік ережесін сақтамаған бұзақылар құрықталды. Полицейлер қоғам тыныштығын сақтауда қала көшелерде орнатылған камералардың мүмкіндігі мен маңыздылығын жоғары бағалауда. Бұл Қазақстан полициясының 23 жыл ішіндегі зор жетістігі. Жедел басқару орталығында телефонға дамыл жоқ, кезекшілер күндіз-түні көз ілместен қоғамдық тәртіпті қадағалау қамында тәулік бойы тынымсыз еңбек етеді. Олар полицияның кезекші патрульмен байланысын үзбей, рация арқылы болған жағдайды дереу хабарлап отырады. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, сан алуан қылмыстардың дені түнде не таң ата жасалады екен. Мәселен, жедел басқару орталығы камераларының біріне екі жігіттің таңертең сағат 6-да Астана мен Интернациональный көшелерінің қиылысында сауда дөңгелегін тонағаны түсіп қалған. Олардың бұл қисынсыз әрекетін бейнебақылау құрылғысы арқылы инспекторы Айдар Рахметов байқап қалды. Рано утром. Күдіктілер Интернационал көшесінен 95 көшесіне қарай жүгіріп бара жатты. Қолында бір зат болды. Мен әлгі екі жігіттің ұрлыққа қатысы бар деген болжаммен рация арқылы бірден сол маңда кезекшілік құрып жүрген жедел топқа хабарластым. Олар оқиға орнына дереу жетіп күдіктілерді тінтті. Нәтижесінде олардан ақша мен азық-түлік тәркіленді. Кейін анықталғандай аталған заттар сауда дүңгіршегінен ұрланған болып шықты. Қазір қосайыптың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Жалпы өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда заманауи құрылғының көмегімен биыл ашылған қылмыстардың саны 7 Улучшение показателя повлияло решение начальника ДВД. Жедел басқару орталығы қызметкерлерінің саны тым аз болатын. Қазір ол мәселе шешімін тапты. Соның арқасында қылмыстарды ашу көрсеткіші жоғарылап отыр. Бүгінде Петропавл қаласында жедел басқару орталығының 74 бейне бақылау камерасы үздіксіз жұмыс істеп тұр. Дені көше қиылыстарына орнатылды. Жыл басынан бері бейнебақылау құрылғысының арқасында 140-қа жуық қылмыс ашылды. Оның 9-ы көшедегі ұрлыққа қатысты. 11 бұзақылық тіркелді. 8500-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Тәртіп бұзушылардың біразы жол қауіпсіздік ережесін сақтамағандар. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.